Алматыдағы ботаникалық бақта жылдар бой баптап келген сирек кездесетін 100 түрлі тропикалық өсімдік биыл қыста үсіп қалды. Себебі жылжайдың күрделі жөндеу жұмыстары аяқталмаған. 2 жыл бұрын басталған нысанның құрылысы биылда тоқтап тұр. Мамандардың айтуынша оранжерея құрылысы 2022 жылы басталып, 1 жылдың ішінде бітуі тиіс болған. Алайда ол аяқталмай коллекциядағы 500 түрлі өсімдіктің 100-ден астамы үсіп қалған. Енді ол өсімдіктерді қалпына келтіру мүмкін емес көрінеді. Миллиард 43 миллиона тенге было заложено на оранжереяны жөндеу жұмыстарына 1 миллиард 43 миллион тенге бөлінді. Оның 500 миллионға жуығы игерілді, қалғаны бюджетте қалды. Құрылыс компаниясы жылжайды уақытында тапсырмаған соң біз сотқа бердік. Сот шешімі бойынша оларға нысанның жұмысын аяқтау міндеттелді.